Арайлым енді тауар саталмайды. Айс Мұратова қамауға алынды. Атшолы блогер ұйқамақ түрінен қамауда сау түріндегі бұлтарпау шарасына өзгертіліп, соттың шешімімен қамаққа алынған. Көпшілікке Айс Мұратова есімімен танымал Арайлым Қожамұратова қамауға алынды. Бұл туралы қорғаушы Ғабит Өмірбек өз парақшасында бөлісті. Ғабит Өмірбектің айтуынша, бұл қылмыстық іс өте ауыр екен. Тергеушілер басында сот процесі онлайн түрде өтетінін айтып, ешкімді қатыстырғысы келмеген екен. Көптен күткен Арайлым Қожамұратованың ісі бүгін аяқталды. Оны ұйғамақтан қолына кісен салып, қазір СИЗО қалып кетті. Екі ай күзетпен ұсталатын болады. Бұл қылмыстық іс өте ауыр болып өтті. Мен үшін қорғаушы ретінде сот процесі өте ауыр өтті. Өйткені бізде тергеуші сот онлайн болады деп алдап, бізді қатыстырмай, келсек, сот офлайн болып жатыр екен. Сол кірген күйде шу көтеріп, өз ойымызды заңсыздықта айтып, бәрін бейнебаянға түсіргеннен кейін ғана тергеушілер қорқып, бір-біріне жала жауа бастады. Сот әділ шешімін шығарды. Алдағы уақытта Алла қаласа үлкен сот отырысы 1-2 айда болып қалады. Сол сот отырысын ашық түрде Бишімбаевтың сот сияқты өтуін талап ететін боламыз. Енді Арайлым ешкімді қорқытып, аудио жіберіп, жәбірленушілерді бір-бірімен соғыстырып тауар сата алмайды. Алдап ақша ала алмайды. Осымен біз әділдікке жеттік дейді қорғаушы Ғабит Өмірбек. Құрметті көрермен, мұндай алаяққа қандай жаза түрін қолдану керек?